11 қазан 2020 жыл. Мына полиция Алматы облысы Қаскелең қаласы, әлде Алматы қаласына кірді ау деймін бұл Қаскелең. Мына ар жақтан ана қыз келіп жатыр. Мына қыз телефонмен сөйлестіргісі келіп жатыр. Мына полиция көлігінің ішінде бір бала отыр қазір документпен. Bilmeyim kanday kelisim şartlar bop jatırgan, bırak eşkinge hattama toltır jatırgan jok. Menin video kameram ölüp kalığına baylanıstı. Kazır power bank degen men tığıp tüsürüp jatırım. Mine, mınav kazır bir 2 min tak boldı mın genine ketip baradır. Arıza bop. Kaz daha bir oturat. Baruğa layıktım endi. Қаскелең қаласының арнайы подписчиктерін, яғни көрермендерінің жазуына, звондауына байланысты келе жатырмыз. Бірақ бұл полиция бар. Ассалаумағалейкум. Пост жасап жатырсыздар ғой, пост. Біреудің тех паспорты жүргізуші куәлігі қолыңыздағы. А? Ауди рота патруль. Тех паспорты не? Ассалам алейкум. Уалейкум салам, қалайсыздар? Амансыздар ма? Отбасы аман ба? Аман есімде. Не істеп отырсыздар? Масканыз. Нет, не жасап алыпсыздар ғой? Мынау біреудің жүргізуші куәлігі, біреудің тех паспорты. Қазір біреудің алғаныңызды біліп тұрмыз бәрін. Көріп тұрмыз, видеоға түсіріп отырмыз. Маскын тағып алыңыздар, перчатка киіп алыңыздар. Уалейкум салам рахмет. Қызметтік куәлігіңізді көрейік. Бас киім киіп алыңыз. Қызметтік барысында киіп алыңыз. Түсіңіз сөйтіп. Мына көлік құралын пайдалануға рұқсат бере ма, инспектор мырза? Мынау сызаттың болуы болмауы. Неге бір секунд? О, міне әдемі. Қазақша және орысша, бірақ қазақшаны үстіне қою керек. Себебі мемлекет Қазақстан. Қызметтік куәлігіңіз. Сіз көшіп келдіңіз. Қайда жаңа екінші көлік қайда? Екі көлік көп тұр өзіңдер. Ешант Бақыт Берікович. 22 жүзіңіз келіп тұр әдемі күшті. Сіздерге қызметтік барысында перчатка берілмей ма? Перчатка береді. Я киіп алсаңыздаршы енді. Сіздер ғой основной көп халықпен араласатын. Сіздер өздеріңіз не? Карантиннің нормаларын сақтау керексіз. Асеке. Иә. Тыңдап тұрмын. Так, анықтама. Полицияға сержантты Ернапас Әлібей келіп тұр. О, қашан аласыз сізге? Екі аламын. Так. Кенжебаев Макс. Кенжебаев. 2021. Мақсат келіп тұр. Қалайсыздар Мақсат? Жоқ. Мақсаттар ма? Иә. Көлік құралының ішінде бірінші бір әйел кісі түсті. Кейін артынша бір бала келді. Мені күшті тұр. Артыңызда. Білесіз бе, приказ бойынша ішіне отырғызып, иә? Басқа жеке тұлғалар отыруға тыйым салынады. Аса қауырт бір қылмыстық іс болып, немесе бір анықтама мақсатында РОВД немесе не орынға апару мақсатында ғана отырғызуға рұқсат етіледі. Негізі дұрыс. Иә, әлде көлік құралының ішінде базы данныйлар бар ма? Дұрыс. Планшеттен сыртта қосса болмай ма? 53-ші приказға сәйкес. Әлде сіздер министрлеріңіздің приказдарына бойсынбайсыздар ма? А? Бойсынасыздар ма? Қазір енді көріп тұрмын ғой мен, ана жерде отырып түсіріп отырдым, іштеп отырып бәрін не істеп отырғандарыңызды. 2 минут отырды да шықты. Хаттама толтыратын уақыт болмады. Қазір жаңа бір ер жігітті жібердіңіз ғой. Мен ол әйел кісіні айтып тұрған жоқпын. Қазір бір ер кісіні жібердіңіз ба? Шақырыңыз. Мынау не ма, инспектор? Сіз есіңізді ме ұмытып қалды? Бақыт қараңыз, Бақыт мырза. Мына көлік құралын басқаруға рұқсат бере ма Қазақстан мемлекетінде? Не жайлы? Сіз мына трещина жайлы айтып отырсыз ба? Енді қараңыздар. Жол ережесі бойынша, если мен білмеймін. Жоқ, трещина водитель жағынан болса,
Оған да тыйым салынады жүргізушігеш. Ол мешать етіп атқан жоқ. Зона очистителя со стороны водителя. Бір зонан. Мынау жерде қараш, бір істет көрейік мынаны. Нені қалайсың? Мына, мына очиститель та. Дворникті ма? Иә, иә, мына дворниктің полясында болмау керек қой, сіз аттың. Мында зона очистителя со стороны водителя. Қараңыз, көлікті ортасына бөлсеңіз, водитель жағынан есік тірешіне болса, оған тыйым салынады. Жоқ, қазір қараңыз. Не жағында болса, пожалуйста. Қараңыз. Инспектор. Мына Мына ошо қазір өтіп кететін болса, сіздерге тыйым салады. Неге салмайды? Мына жерден өтіп кететін. Салынбайды дейсіз ба? Болды, онда сотқа барамыз. Қазір мен арыз шағымданам. Осы көлік туралы тоқтатып тыйым салу керек. Мына сетіңіз көрейік. Мына қарындас ішкен шекпеген ба? Не қандай әкімшілік бұзушылықтар? Паспорт қонып кетті. Аха. 612 қайда? Ескерту жасап. 612 қазір енді. Міне. Зонасы өтіп тұр. Көрдіңіз ғой? Бұны пайдалануға тыйым салады негізі. Сіздер бұны рапорт жазып, уже не көлік құралын технический состояниесі дұрыс емес деген болады ғой, ішкі тәртіптер бойынша. Соны қолдану керексіздер. Дұрыс. Бәрі дұрыс. Мен өздігімнен ештеңе айтып отқан жоқпын, астаға. Білем. Мен заңмен сөйлеймін, бол. Заң бізге бекітілген. Сол заңды қолданамыз. Қанда сіздікі Сараковка ма? Сіздің техпаспортыңыз ұмытып кеткенсіз ба? А, жеке куәлігіңіз ба? Жеке куәлік па? Удостоверение деген жеке куәлік. Нормально. Техпаспорт па? Мына кісін жіберсеңізші енді. Ау. Мына кісін жіберсеңізші. Сөз беремін. Ұстауға болмайтынын білесіздер. Кімге звондаватсыз қайта-қайта? Сіз жақын емес. Даже даже ойламаңыз. Бізге эвакуатор шақырып берсеңізші. Эвакуаторына көлікті басқаруға тыйым салады. Әлде басқара бересіздер ма? Заңға бойсынбай. Мақсат мырза, сізге сұрақ қойып жатырмын. Заң аясында. Басқаруға бола ма, болмай ма? Автокөлікті ма? Ана трещинасымен. Қараңыз, көлік құралының жүргізуші тарапында дейді. Сіз аттың болмау керек дейді. Мынау тазалағыштың ішінде, полясында, айналасында. Сіздікі өтіп тұр ма? Бір 10 сантиметр ма, 5 сантиметр ма, 1 сантиметр болса да өтіп тұр ғой. Демек, бұл көлік құралын тыйым салады. Заңға келетін болса. Әлде Қаскелең қаласында заң жоқ па? Заң бар. Бар ма? Кеттік, эвакуатор шақырайық. Эвакуатор шақырайық, тоғы апарайық, ауыстырайық. Бұл көлік мына жерге қалай келді? Эвакуатор мәкемеге шығасыздар? Пешат киіп алсаңызшы. Ол киіп аламыз. Ана, за рулемдегі кісіге де айтыңыз. Мақсат мырза, перчаткілер киіп алсаңызшы, перчаткілер. Қазір екеуміз амандасайық деп қалдық. Сол сияқты. Сіздің тек паспортыңыз бен жүргізуші куәлігіңіз мына жақта тұр. Удостоверениеңіз, иә? Міне, жеке тұлғаның, яғни жеке жүргізушінің жеке куәлігі мен жүргізуші куәлігін алып алған көлік құралының ішінде тұр. Қалталарына салып алған даже. Қасеке. Қолында ұстап жүр. Қасеке. Болады. О, міне, әдемі. 102. Мынау істей ма, мынау істейтін телефон ба? Негізі біз тапсырыс берген кезде алдына кодымен деген едік қой. Осы қаланың, осы ауылдық округтің ше кодымен. 872 ма, неше, например, коды да? Түсіңіз ба? Сол кодтарымен тапсырыстанды. Біздердің жазылмаларға біраз нелер болып жатыр ғой. Амал істеліп жатыр ғой. Мына кісінің жеке куәлігін алуға сіздерге құқық беріле ма? Қолдарыңызды ұстап тұруға. Инспектор сізге сұрақ. Сіз ғой жаңа қолыңызға ұстап тұрған. Ана кісі қалтасын салып алыпты. Сіздің старшыңыз қалтасын салып алыпты. Старшы, старшы. Да,
Ana kişiye hukuklarını tüsündürdünüz mü? Tüsündürdüm. Siz mi tüsündürdün? Ben starşı. Starşı mı? Bəhərin siz starşı qayta verir dediniz mi? Ben bölümüştüm. Bəhərin starşı qayta verir dediniz mi? Kanda sizge hukuklarınız tüsündürüldü koy. Özünüzün azamat hukuklarınız tüsündürüp verdi mi? Ne dedi? Hattama toltıramız dedi mi? Yok, yani hukukun içinde var mı? Ne dedi? Aytsan şi. Менен блогермин, булар кисилер, булар таныптыр, жакшы таныптыр мен. Жок, толкой. А? Только эскертүү беремиз деди, а? А, дурус. Эскертүү каттамасын толтуруңуздар, тезирип жибериңиздер жылдам. Азыр биздин турганыбызга 10 мүнөттөн ашыйын асты. Максат мырза. Бу киши балким жумушка кетип бара турган болуп мүмкүн. Немесе емканага кетип бара жаткан болуп мүмкүн. Дурус ба? Шаана. 1 мүнөт бүгөт. Мына İnspektörlerge geldim ben, salıp koy o maşineyi, sala ver. Oğlum, özüm. Özüm tutma. Cana o sık sık sık. Aralarında bir kilisim, bulgan bulundum. Beldirin, taksay beldirin. Cırtla vermeyin. Макс, жапсаңыз телефонды, сөйлесейік ма, көлікті басқаруға бола ма, болмай ма? Сіз эвакуатор шақырып беріңіз. Бесінші бап беріп жүрген. Қай бап толтырып жатсыз? Алтыр жүрген, қаз пака жазған жоқ. Страховкасын. Тексеріп отырсыз. Бұрынесін қарап отырсыз. Бәрі мерзімі қысқасы бар ма екен? Берімбет. Сақтандыру полисі бар. Көлік құрал тек байқаудан өткен. Болды. Страховкасы жоқ. Ескерту екі түрлі болады, иә? Ауызша және қағаз жүзінде. Сіз қазір қайсысын тақаладыңыз? Ол сізге қайтарылады. Ол сізге қайтарылады. Ауызша болатын болса жіберіңіз болды. Қарындас, келесі сапар ұмытпаңыз деп. Түсіндіңіз ғой. Мына қарындастың көліктерін тапсырып жатыр. Қарындас, ұмытпаңыз. Жол ережесін сақтаныңыз. Жақсы, сау болыңыздар. Аман есен жүріңіздер. Макс, 612 көлік құралын тіркелу куәлігін ұмытып кеткенге жата ма? Бұл жерде ескерту бар. Иә. Көлік құралын тіркелу куәлігі жазылмаған. Иә. Сіздер енді көлік құралын тіркелу куәлігін ұмытып кеткен адамды қай бапқа сүйене отырып қазір ескерту жасадыңыз? Менің сөзіме ма? Жоқ, 612. 612? 612-де көлік құралын тіркелу куәлігі бар ма? Бар ма? Кодекс? Бар. Ашыңыз. Біз эвакуатор күтіп жатырмыз ба? Мен сізді өзім апарып қоямын, жақындатып қоямын. Баратын жеріңізге. Бірақ мына көлікті сіздерге басқаруға тыйым салады. Себебі не? Бұл қауіпті болып тұр қазір сіздер үшін. Сіздер біздерге керек азаматсыздар. Қызметкерсіздер. Дұрыс па? Сіздер болмасақ біз не істер едік? Бірақ біздің бағалап, қадағалап жүретініміз бар. Оған арнайы органдарға тіркелгенбіз. Басқаруға бола ма, болмай ма? Болмайды, иә? Эвакуатор шақырады. Мақсат мырза. Сізге өтініш, сіз біздер үшін қымбатсыз. Мен сіздің не қауіпіңізді айтып отырмын. Дұрыс па? Ма, баллондарыңызды әлі түсірмей ақ қойын. 0,4 мм шықпайды. Мына 0,4 мм шығу керек әрқайсының протектордың арасы, иә? Оны өлшейтін арнайы сызғыштар бар, темірсіз. Оның сертификаты мен метрологиясы болу керек. Дұрыс па? Пожалуйста. Басқаруға бола ма, болмай ма, қазір шешім шығарайық. Эвакуатор шақырыңыз. Сөйтіп 612-ні бір қайталап шығарыңыз екеніз. Қызметкерлерге тапсырыс берсеңіз, эвакуатор шақыру мақсатында. Әлде қаскелеңде эвакуатор жоқ па? Бар ма? Мына көлік құралының алдыңғы доңғалақтарының өзі 4 мм шығу керек, оны басқару үшін. Оның да әрқайсысы әртүрлі протекторды
Bunlar tutuğu bir dey bulu gerek. Artı jaksı eken. Kıstık dongalak koyuğa kaşan sezon? Halı koyuğa al jok. Halı jok bu. Dekabrın birinde bastalar, ya? Dırış. 90 ayın birine. Инспектор, эвакуатор шақырайықшы, өтініш. Менің басқа да шаруаларым бар. Аяқ сүртті тіреп бар ма? А? Жоқ, бар ма? Беріңіз. Ені?